міне 35 мың үйін таптым Алматыда, вокзалдан бір 200-300 метр. Иә, жағдайым жақсы емес. Міне көріп отырсыздар, мен блогермін ғой. Қанша деген, 210 мың подписчигім бар. Міне мынандай жерде тұрамын мысалы. Вроде өз өзімді түсіріп отқан сияқты болармын, ақиқатын айтсақ. Міне осындай жерде тұрамын. Так что мені бай, не блогерлердің бәрі бай, ой бай деген сияқты не болмасын. Тек не бар, қазір келіп отырмын дейік. Күшті екен. Түу, мына турткамен түсіру че то. Так, отопление воздух шығарып тұру керек дейді. Қалай шығарам мен оны қазір, көрейінші. Отопление кейде болмай қалады дей ма? Беда. Қалай қатырып үлкен обязанностьтар емес пе? Так, мынандай. Мынандай. Жер вокзал. Администратор жақсы, таныстым былай. Жақсы, обычный өз жұмысын жасады. Бірдеме сындырып тұра ма дейді, құрсын сына. Мына сынықты бәрі сынып отқан зат емес пе? Қатырады, қараңыздаршы. Жоқ, бірдеме сындырып тұра ма дейді. Мына қара. Мына қай жерін сындырам мен, мына айтыңдаршы. Мына сынықсыз ұят қой, сындырып тұра ма деген. Мына таңғалым. Бірақ 35 мыңға енді мен қайратта тұрдым, мен білесіздер ғой. Так что нормально. А вообще мен Каспи Голдқа ақша сұрасам ұят емес пе? Қалай ойлайсыздар? Каспи Голдқа мысалы көмек бересіздер ма? Осындай Каспи Голдын жазып қойсам маған көмек сондай көмек көрсетесіздер ме маған? Так, мынаның сумкам. Мынаның вообще маған тегін келген сумка. Мен ападан сұрадым, хозяйкеден, тұрғызу залда тұрғанда. Апа, осындай осындай біреу қалдырып кеткен сумкасын өзіме алсам бола ма? Иә деп болды. Бірақ алған не керек, қуанып ойбай швейцарский сумка десе, мынаны қараңыздар. Пожалуйста, бомж. Былай сақтасын. Жаман ойлап болады. Газ баллон деп қояды құрсын. Жағдайымыз жоқ құрсын, қайда баллон? Баллонды алу проблема құрсын. Так, мынаның бәрін алып көрдім. Құдайға шүкір, жақын жерде жұмыс жасаймын. Так, қараңыздар, жұмыс жасайтын жерім мына жерден бір 200 метрдей, иә. Өзім бір-екі километр жерден көшіп келдім. Иә. Бірақ жылағым келіп кетті, туысқандарым бәрі жан жаққа кетіп қалды. Атырауда достарым көрсе, айып қой бермеңіздерші. Мен мынандай жерде тұрсам бәрі нормально, бәрі жақсы, мен уайымдамаңыздаршы. Туысқандар жақсы. Мен хорошо, что туысқандар, достар қарамайды менде. Так что повезло, повезло. Ішім осы. Мынаны бәрін көрсетіп қояды, мына сындырып тұрама деп қояды. Қай жерін сындырамын мен? Қадірет. Зың болып кетті замечание жасап. Замечание емес енді. Так, мына полды решать ету керек, мен қалай жатамын? Біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар, иә. Мен қатты қуанамын. Уақытша болар, бұл да қиыншылық. Просто мен неге сен жақсы жер условияда тұрмайсың деген сұрақ туындайтын болар мүмкін. Элементарны ғой, оның себебі білесіздер, бәрі біледі ғой. 100% ақша жоқтық қой, сол несі мен амал жоқ осындай жерде тұрамын. Бірақ повезло, еще 35 па, тупо жүріп келдім де көріп қалдым. Туалетке төлейсің құрсын мында. 300 теңге дейді туалетке айына. Туалетке барған үшін төлейсің құрсын. О, құрсын 300 теңге төлегенше бесплатно алдырып тастамай ма? 300 теңге құрсын. Айсын. Неше туалет нететін бар, септик содан бар. Так, мына жерге бұйырса. Мүмкін күлерсіздер, иә, бірақ мусордан талай кілемдер көрдім. Алуға ұялмаймын да, просто клоп деп ұяламын бар ғой, а так ұяты жоқ оның, мен ала беремін. Клоп деп қорқамын, клоп, клоп деген бір жәндік, жаман жәндік. Үйін шығарып жібереді, содан қорқамын. А так сатып алып, ой, не стоит сияқты. Сіздер сатып алар ма едіңіздер кілем мынандай жерге? Менше ойлаймын, алмайтын сияқтысыздар.
Рахмет көргендеріңізге, видео жазып қойыңыздар. Армен, не үшін сен ашылып, не үшін өз-өзіңді позорын шығарып атсын деген мүмкін сұрақта туындап қалды. Мен ойлаймын, позорын емес, просто қалай блогер дей ма, ашылған жақсы көремін осылай.